білесіздер бізде Шерхан Мұртазаның 90 жылдық мерейтойы керемет үлкен дата болып жатыр бізде. Шерхан Мұртазаның көптеген шығармаларын сіздер мектеп бағдарламасынан да білесіздер, сыныптан тыста оқып жүрген шығармалары бар. Бүгінгі сендерге берілген үй тапсырмаларым Шерхан Мұртазаның Қызыл жебе романынан алынған Тұнбала Тұрар Рысқұловтың өмір жайында, жаңағы әкесінің зынданға, репрессияға ұшырап 37 жылы зынданға түсіп, Тұрардың әкесінің қасында қалай тауқыметті әкесімен бірге көргендігі, балалық шақтан бастап баланың балалық далада ойнап ата-ананың қасында емес, әкесінің қасында зынданда жатқан өмірі, сонда көрген тіршілігі, әкесінің ақтық сапарға шығарып салғандығын танысыңдар, білесіңдер, иә? Шерхан Мұртазаның одан да басқа шығармалары өте көп. Домалағанға деген шығармасы бар. Шерхан Мұртазаның көп шығармалары осы 37 жылдағы репрессияға байланысты жазылған шығармалары өте көп екен. Тұрар Рысқұловқа арналған оның 5 кітабы бар екен. Ол тақырып не себепті Шерханға жақын? Себебі Шерхан Мұртазаның әкесінің өзі де сол кезде 37 жылы Сталиндік репрессия құрбаны атанған екен. Шерхан 8 жасынан бастап әкесінің бауырында емес, жаңағы құрбандықты көріп өскен бала екен. Әкесі де сол репрессия құрбаны болған екен. Жамбыл облысына дүниеге келгенін білесіңдер, иә? Шерхан Мұртазаның 2 әйелі болған екен. Міне, 41 жылғы келіншек деген кітабы бар екен. Көптеген шығармаларда аудармашы, жазушы болған екен. Отбасымен түскен суреттерін қараңдар. Жас кездегі Шерхан. Мұнда қайсы Шерхан Мұртаза деп ойлайсыңдар? Екінші тұрған Шерхан Мұртаза. Луна мен Айша деген кітабы бар екен. Қызыл жебе, мен осы сұрағаны бойынша сендерге бүгінгі берілген тапсырма. Ақбілек Кенен қызы, Мәрия Ағыбайқызы екен, 2 әйелі болған екен, ұлы болған екен. Батылжан Шерханұлы қызы, Алма Шерхан қызы, міне кітаптары, интернат намы деген кітаптарын жазған екен. Тоғдай шалдың есегі. Шерхан Мұртаза балар асық пен төсіп белгілеуді жинауды хобби қылған екен, жинаған жақсы көрген екен. Ол содан кейін балар Қазақстан ұлттық телеарнасындағы қазіргі болып жатқан Таңшолпан деген бағдарламасын білесің бе? Соның бастамасын осы кісі бастап кеткен екен. Кең бір дүние. Енді сендерге берілетін тапсырма А сыныбы 9-шы, Б сыныбы болып отырмыз, иә біз? Бұл екінші тапсырмаларын қазір біз балар үйге берілген тапсырмамен жұмыс жасайықшы. Үйге біз сендерге Шерхан Мұртазаның өмірі, шығармашылығы бойынша сұрақтар дайындап келеміз дегенбіз, бір-бірімізге қойып жарысамыз дегенбіз. Ал бір сұрақтан қояйық, балалар, бірден бәрін қойып тастамай, кезекпе-кезек А класы, Б класына жауап береді, жауап бергеннен кейін Б класы А класына деп. Ал бастайды А класынан сұрақ қоятын балалар бар екен. Ал бір сұрақтарына бастайды. Келсе сұрақтар қоя береді. Қандай марапаттар? Құрмет белгісі орны. Дұрыс па екен? Жақсы, келесі сұрақтан Б класына қойып. Шерхан Мұртаза қай қауымның туындыларын қазақ тіліне алды? Ал кімнің туындыларын алды? Қазақ тіліне алды. Кімнің шығармаларын аударды? Аудармашы дегендер. Айтыңдар. Ойланайық кішкене. Ганс Кристиан Андерсен ертегілерін аударған, жаңа бар еді аудармаларында шпарел переводасына шетел әдебиеті жақында соны аударған. Жаңа болды, үшері бір жерде кездесіп аудармалар таптай алды. Жақсы, ары қарай өзіңіз айтайық. Жауабын білмей қалдық па? Шыңғыс Айтматовтың шығармаларын аударды бар, естеріңде болса, келесі сендерді сақтан. Қандай университетті бітірген? Мәскеу университеті.
Карта газетте Шерхан Муртаза басқарған жылдарында жарияланған. Қандай газет? Ол кезде көбінесе белгілі газеттер болушы еді ғой. Бірен-саран газет каналы. Қазақ газеті ма? Жоқ, одан кейінгі газеттер бар ғой бізде. Лениншіл жас, одан кейін жас алаш болып кетті ол. Егемен Қазақстан болды. Қай газет екен? Лениншіл жас газетінде жарияланды. Ал өздерің сұрақтарыңды қояйық. Тұңғыш кітабы құрылышында көңілшілікті жинақ қай жылы жарық көрді? 1908. Жасына түспін ана келесі. Ал Айшаның сұрағын қояйық. Ненің депутаты болды? Ненің депутаты болыпты? Қазақстан КСР. Жақсы. Өздерің сұрақтарың. Шерхан Мұрат Садуов 1992-1994 жылдары қандай қызмет атқарды? Комитет мүшесіне кірді. Жоқ, тек олай емес деп ойланайық тағы. Комитет мүшесіне кірмепті. Тағы да басқа варианттар бар ма? Жауап? Жоқ деп өздерің жауаптар. Мемлекет телерадио компаниясының төрағасы болды. Телерадио компаниясына кіріп келді. Ал Неше баласы болған? қандай балалар бар? Фатиза Шерханова, Алмаз Шерханов. Алма Шерхан қызы. Ал өздерің сұрақтар. Тағы сұрақтар. Копия қандай болды? Сендер сұрақтар. Шерхан Муртаза неше жасында мектепке барып, неше жылы орта білімін аяқтады? Қай жылы барып мектепке дейді? Неше жасында барып дейді? Қай жылы аяқтады дейді? Өзі 32 жылы дүниеге келді. Ал мектепке қай жылы барады? Биыл сонда неше жас бұл? 5 жасында. 90 жылдығы иә? Ал сонда неше жасында? Неше жасында барып деп ойлайсыңдар? 7 жасында барады ғой иә? 8 жасында барады ма? 8 жасында барып, 1953 жылы Мектепті аяқтады. Жақсы жарайды. Тағы да бар ма бізде сұрақтар? Ал қойып алып кімде қандай сұраққа қойайық? Шерхан Мұртаза қай жылы, қай жерде, қанша жасында дүниеге келді? Қанша жасында дүниеге келді? Қай жерде, қай жылы? Қай жерде? 86 жасында қайтыс болыпты. 32-де туса, неше жыл қай жылы қайтыс болады? 86 есептеп жүріңдер. 2018 жылы. Жақсы жарайды. Сұрақ жауаппен алмастығы. Келесі балалар тапсырмаларымызға қарайық. А сыныбында алдында тапсырмалардың дайын жатыр, иә? Тұжырым кестесі бар алдарында балалар. Онда берілген кейіпкерлердің іс-әрекеттері мен пікірлерін білдіресіңдер. Онда дайын кейіпкерлердің іс-әрекеттері бар. Осы шығарма бойынша екінші бағанға өздерінің пікірлерін жазасыңдар. Бүгін мында бізде үзіндіде берілген Тұрардың бейнесі жазылған екен, іс-әрекеттері, иә? Соған пікір білдіреміз. Қай тұста Тұрар қандай қырынан байқалатыны жайында. Ал қарайық. Міне, мынау сендерде қыздар қаламдарында, мынау сендерде балалар. Мұнда шығармадан үзіндіде берген. Оқуымызда мына жаққа өзіміздің ойымызды жазамыз. Мұнда бізде Тұрардың бейнелері шығармадан алынған үзінді. Мына үзіндіде мысалы Тұрар мына жерде жағынан байқап тұр ма, қандай іс-әрекеті қай тұсында, қандай қырынан байқалады. Ал бөліп алыңдар. Жаза беріңдер. Басқаша пікір болды. Өз пікірлерін жаза беріңдер. Екеуін бірдей айта беріңдер. Үшеуін бірдей айта беріңдер. Үш баланың пікірі үш жақтан шығуы мүмкін әртүрлі. Әркім әрқалай түсінуі мүмкін, иә? Өзіне шүр екен? Бесеуінде? Бесеуінде? Бөлмаңдар.
қасында болдым ба? Ол кетті жаңағы өкіметке қарсы шықты деп оны ату жазасына кескендіктен жаңағы бала да әкесінің атымен жүргенге қорқады да туыстарының үйінде тұрып оқығандықтан сол туыстарының атынан оқуды бітіреді екен. Киргизов деген атпен бітіреді, Рысқұлов деген атпен емес, иә, қолына жаңағы аттестатын Киргизов деген атпен алды. Сол тұсынан айыпты. Сонда бала бұл жерде баланың қорқынышы, бұл фамилиядан намыстанып тұрған тұсын байқатпайды бұл жерде, намыстанбайды ол әкесінің жаңағы тегінен. Ол қорқады сол текпен жүргенде. Иә, кесірі тиіп кетер ме екен деген сияқты, иә. Жақсы, кәне мына жерде мысалы мұсылман болып Аллаға жалбарады. Церковьға апарады осы балаларын, олар жаңағы интернатқа апарады оқуға. Сол кезде оған айтады, әй, тұрар, сен немене қарайсың, сен де шатырмыз сияқты деп айтады. Сол жердегі тұсынан алып тұр. Жақсы. Әлгінде Иван Владимирович айтқан тарих, география, арифметика деген сөздер шәкірттердің көбінің құлағына тосын еді. Ал тұрар бұларды түрмеден біледі. Бірінші сыныптықтар А, Б-ны жазып, оның мәнін түсініп болмай жатқанда тұрар іші пысып келесіге қарап отырады. Яғни бұл жерде тұрар оқуды ертерек бастаған, сосын түрмеде бұл сөздерді жиі еститін. Сондықтан оған бұл сөздер күнделікті естіп жүрген сөздер сияқты естіледі. Зеректігі байқалады, иә, бұл жерде оқуға деген. Жақсы, оқуға деген алғырлығы байқалады. Тағы да ары қарай оқи берейік қыздар. Оқи берсең қалайсың? Үшінші. Бала өте сезімтал, бір ауыз жылы сөзден іші бауыр езіле елжіреп, әлдеқандай аяушты көмейіне түйіліп жас болып қалушы еді. Бұл жерде бала сезімтал, ақшыл, көңілшек болатын. Оның көңілшек болу себебі оның әкесі түрмеге түсіп қалған. Түрмеге түсіп қалғандықтан, иә. Ал жақсы, келесіге қанша береді? Бірақ екіншіден қаны тойса қайнамайды, нағыз түрме аттары. Тұрар аттарды жайғастырып болып, енді қораның ішіне залға кіріседі. Ходька мырзаның әмірі бойынша қорада бірде-бір қылып қалмау керек. Ақ қолғаппен сықлағанда аттардың үстінен бірде-бір қылау шықпау керек. Яғни мұнда тұрардың еңбек қоры көрініп тұр, және де оның ертесі Ертесі, жақсы, тамаша. Бар ма тағы да басқа? Неше оқыды бізде? Екеуі. Ал оқы. Бір қалды, үш қалды, иә? Жоқ, төрт қалды. Бір минут. Туған әкесіне опасыздық жасаған деп емес, сезім жоқазын жүрегін жаралап, жүңгіде қадалды да қалды. Әкесінің атын айта алмай жүрген немқұрып. Бала ол өз әкесінің тегінен ұялғаннан емес, кесірі тиіп кетер ме деп қорқады, себебі оның әкесінің есімі бүкіл халыққа танымал болып кеткен болатын. Ол қорыққаннан өзінің туысының тегімен жүрді. Бар ма тағы да бізде? Біріншісі қалды ғой, деймін? Ал Гүлденді тыңдап. Әттең әкесі түрмеде жатып тәуелді болмаса, тұрар қазір бұл есірікті не де болса қамшының астына алар еді. Амал жоқ, бір жағы қорқады, бір жағы баламысың деген. Әйтеуір айтқандарын етпей орындай берсем, көкеме түрмеге тие ме деп ойлайды. Көкемді түрмеден босатар деп еді. Бұл жерде мен түсіндім, әкесіне зияны тимеу үшін түрменің бастығының айқайына оны баласының айтқан істеп жүреді. Көнбестігі байқалады бұл жерде, иә? Жақсы, бар ма? Ал оқы ғой. Мұсылман болып Аллаға жалбарыну да жоқ, ал приходько осымен бір-екі рет шоқын деп емеурін танытты. Рас, әзір қиналған жоқ, қинаса қайтпек, шоқынбасам әкемді дарға асатын шығар. Сөйтіп дар мен арпалысқа түсті.
Бұл жерде өз ойын тұрар әкесімен бірге түрмеде жүріп, онымен қатар жұмыс істеп жүреді. Приходько оған шоқын деп айтады, ол шоқынбасам әкемді дарыласатын шығар деген, және сөйтіп дармен арпалысқа түседі. Не істеймін деп, әлде шоқынайын ба, әлде өзім жаңағы мұсылмандық ар жағындағы намысы жемін, өте намысқой бала болған ғой. Қаншама әкесінің несіне көніп келе жатқан, иә? Жақсы, ары қарай оқиық қыздар. 11 жаста. Бүгін түн бойы ол баласының бауырына қысып жатты. Амалы жетсе Рысқұл өзінің көкірегін жарып жіберіп, жалғыз жәдігерін қалталы қасқыр сияқты кеудесіне жасырып, алыс сапарға өзімен бірге ала кетер еді. Оған айла жоқ. Түні бойы көзі мен қиянаттан мұздаған жүрегін жылытқысы келгендей, тұрардың ыссы басын кеудесіне қысып жатты. Бұл жердегі ой баласының ауырғаны әкесінің жүрегіне батып қынжылайды. Оның ойы баласының өзінің қасында емес, ауыл арасында жылы жерде болғанын қалаған. Жақсы, тамаша. Соңғысын оқып тастайықшы. Наташа ірге ұшып жүрек аузына толып, пойызкенің жақтауынан қарсы астап шыр-шыр етеді. Аттардың басынан алысы-алысы тұрарды екі қара талып барады. Осыдан екі аса уақыт қашып па өзге төңкеріліп қалар ма екен? Яки бұлыңды басып кетіп жазым болар ма екен деген ойдың тамырына қан қатып қалған сияқты. Бұл жерде жаңағы сабаққа әкетіп барсын кезде арқашан не есір давай тұрар жаңағы атарға деп айғайлаған тұсы ғой. Жақсы, тамаша. Жақсы балалар. Келесі тапсырмаға назар аударайық.